Жақсы көру және әдемі көрінуде сізге Дива Оптика көмектеседі. Күннен қорғаныс әйнегі, көзілдірік жиектемесінің жаңа модельдері, арзан баға, көру сапасы мен шебер жұмысы тегін. Бұның барлығы Дива Оптика салонымен бірге. Сіздің үйіңіздің жедел сатысы жұмыс жасайды ма? Оны жаңадан ауыстырыңыз келеді ме? Кондоминиум немесе КСК үшін қадамдық нұсқаулық. Тұрғындардың жалпы жиналысы жедел сатына ауыстыруға келісім береді. Тұрғын үй қатынастар бөлімі операторына өтініш береміз. Жобалық үйіммен бірге ақаулы акт пен смета жасаймыз. Тұрғындардың жалпы жиналысында жұмыс көлемін қадағалауға арналған соманы және бастамашыл топты бекітеміз. Мердігерлік ұйымды таңдаймыз. Оператордың есеп шотына мерзімі 7 жылға дейін бөліп төлеу туралы оператор және пәтер иелерімен бірге шарт жасаймыз. Жұмыс аяқталғаннан кейін қабылдау комиссиясының актісіне қол қоямыз. Барлығы оп-оңай, жедел саты жұмыс жасайды, жайлылықты бәрі бағалайды. Жыл мерекесі қарсаңында өрт сөндірушілер оқу жаттығу өткізді. Әрекеттерін пысықтау үшін шаһардың бас сахнасын алатын өнер орталығын таңдаған. Жеке тұлғаларға салынатын көлік салығын төлеу мерзімі аяқталады. Көлік салығын төледіңіз бе? Салық төлеу мерзімі аяқталуға жақын. Оның басы мен ананың басында отқан соның басының бірген ғой. Ол ана болды, мынаған жіберу керек. Халықтық кеңсе ғимаратындағы орталықтар бір жылдың ішінде 250 мыңға жуық ақтөбелікке мемлекеттік қызметтер көрсеткен. Бүгін нысанның жұмысымен астаналық шенеуліктер танысып шықты. Эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Гүлбаршын Аққатова, қайырлы кеш. Жаңа жылдық кеш өтіп жатқанда өнер орталығы сахнасынан өрт шықты. Облыстық төтенше жағдайлар департаментіне хабар беріліп, оқиға орнына өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстарын ұйымдастыру қызметі жіберілді. Бүгін өрт сөндірушілер осындай желімен халық көп шоғырланатын нысандарда болатын төтенше жағдай кезіндегі іс-әрекеттерін пысықтады. Айман Болатқызы әңгімелейді. Қала жаңа жыл мерекесін тойлауды бастап кетті. Қазір әр бөбек жайда балалар үшін ертеңгіліктер, мейрамхана, кафелерде ұжымдар үшін корпоративтер күн сайын өтіп жатыр. Концерт залдары таңнан кешке дейін бос емес. Шұғыл қызметтер күшейтілген тәртіпте жұмысқа көшті. Аяғасынан төтенше жағдай бола қалса, халықты құтқаруға әзір отыр. Файер-шоу, отшашулар жаңа жылдық кештердің сәні. Алайда осындай сауық ұйымдастыратындар қауіпсіздікке көңіл бөле бермейді. Өнер орталығы шаһардың бас сахнасы. Мұнда үлкен концерттер, жиындар өтеді. Өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстарын ұйымдастыру қызметі бүгін оқу жаттығу өткізу үшін осы жаңа нысанды таңдаған. Бүгінгі болып жатқан оқу жаттығудың тақырыбы ол адамдар көп жиналатын ғимараттағы мүмкін болатын өртті сөндіру. Жалпы мына келе жатқан жаңа жыл қарсаңында халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында өткізіліп жатыр. Жалпы бұл іс-шараға өтіп жатқан оқу жаттығуға қалалық өрт сөндіру қызметінің 13 бірлік өрт техникасы және 60 адам қызметкер қатысып жатыр. Сонымен қатар осы оқу жаттығудың кезінде авариялық қызметтермен бірлескен іс-әрекет пысықталады және жеке құрамның өрт сөндіруге іс-әрекеті шыңдалады. Тактикалық оқу жаттығуға қатысқандар нысанды алдымен электр қуатынан ажырату, өнер орталығындағы адамдарды эвакуациялау, өрт сөндіру бөлімшелерін шақыру, олар жеткенше өртті қолоқпандармен сөндіру секілді іс-қимылдарын пысықтады. Сондай оқу жаттығуға өнер орталығында қызметкерлер жұмылдырылды. Олар ғимараттағы өрт сөндіру құралдарымен жұмыс жасап көрді. Оқу жаттығуды қорытындылау кезінде жеке құрамға жаңа жылдық мерекелерде кезекшілік атқару талаптары айтылды. Айман Болатқызы, Мерлан Аманжолов, Тәулік. Салықтан жалтару мүмкін емес. Борышкерлер тізімі салықшылардың тізімінде тұр. Осыған орай қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы 31 желтоқсанға дейін көлік салығын төлеп құтылу қажет екенін ескертеді. Биыл 31 желтоқсанда жеке тұлғаларға салынатын көлік салығын төлеу мерзімі аяқталады. Сондықтан салық төлеушілерді салық төлемдерін уақытында өткізуге шақырамыз. Бүгінгі күнде Ақтөбе қаласы бойынша 102 мыңнан астам салық төлеушілерде көліктері бар.
оның 8000 салық төлеушісінде салықтан бережақтар бар. Бүкіл Ақтөбе бойынша бүгінгі күнде 400 миллионға шаққанда салық қарыздары бар. Бүгін Ақтөбеге мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев келді. Мәртебелі мейман облыс әкімі Бердібек Сапарбаевпен бірге халықтық кеңсе ғимаратында орналасқан мемлекеттік қызмет көрсету орталықтарын аралап, бірнеше мекеменің жұмысымен танысты. Жұлдыз Мейірханова тарқатады. Қазақша білмейді ме қоңыз? Қазақша білмейді. Хорошо, день у Глеба, хорошие беседы. Как ваши дела? Спасибо, хорошо. Как у тебя дела? Мне хорошо. Когда и людям хорошо. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев алдымен халықтық кеңсе ғимаратын аралап көрді. Көп қабатты нысанның ішінде бірнеше мекеме шоғырланған. Оның басымен, ананың басында отқан соның басының біріккен ғой, интегрирую өтіп. Ол ана болды, мынаған жіберу керек. Былтыр пайдалануға берілген халықтық кеңсе ғимаратында 20-ға жуық орталық орналасқан. Орталықтар бір жылдың ішінде 250 мыңға жуық ақтөбелікке мемлекеттік қызметтер көрсеткен. Оның 123 мыңы электронды формат түрінде. Бүкіл облыста электронды қызмет көрсету сапасы артқан. Мәселен, биылдыққа тұрғындардың 82% құжаттарын үйден шықпай-ақ рәсімдеген. Бұл көрсеткіш 2017 жылы 22%-ға ғана болатын. Полиция бөлімшесінің жұмысын пысықтаған түраға келген халықты бір минутта кідіртпеу қажет деген тапсырма берді. Ота тек қана бұлай қабылдамай, оны енді сендер әдейі осын отырсан, сендер көмегіп, көмектесіп кейсіндер. Ота ол жаңын басқаша көзғарас болуға кейсіндер. Ма, тағы да, ма, тіркелер бар ма? Өзіме жазып отырмын, жама адамдалар. Президенттің тапсырмасы бойынша алдағы жылы мемлекеттік қызметкер барлық өңірлерде қарқын алуы тиіс. Ақтөбеде қазірдің өзінде нәтиже жаман емес. Алик Шпекбаев орталықтың жұмысына оң баға берді. Мұндай біріккен қызмет көрсету орталықтары өзге облыстарға үлгі екені айтылды. Осы қанша бір жыл болды ма? Бір жылда 350 мың адам Жұлдыз Мейірханова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев бастаған делегация қалалық жедел жәрдем станциясы мұз айдыны секілді әлеуметтік мәселелерді аралап көрді. Бұл инфрақұрылымдық нысандар мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде тұрғызылған. Облыстың қарқынды дамып жатқан ықшам ауданында бой көтерген нысандар өңірдегі денсаулық спорт саласын дамытуға үлес қосып жатыр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысы Әсет Қалиев елордалық меймандарға жедел жәрдем бекетінің автопаркін аралатты. Бүгін қалада қайырымдылық балы өтті. Іскер әйелдер кеңесінің бастамасымен ұйымдастырылған кештен түскен қаржы мүмкіндігі шектеулі және көмекке мұқтаж ақтөбеліктердің кәсібін қолдауға бағытталады. Қаладағы мейрамханалардың біріне бүгін шаһардың бизнес элитасы жиналды. Облыс басшылығы, мемлекеттік мекемелердің басшылары, үкіметтік емес ұйым өкілдері де осында. Қайырымдылық балын облыстық кәсіпкерлер палатасының іскер әйелдер кеңесі және қала әкімдігі ұйымдастырған. Қазіргі таңда мына қайырымдылық балы атамекен кәсіпкерлік палатасының жанында құрылған іскер әйелдер кеңесінің бастамасымен ұйымдастырылып отыр. Бұл бастаманы әрине қалалық облыс әкімшілігі қолдап, кәсіпкерлер қолдап осындай шара өткізгелі жатырмыз. Бұл шараның негізгі мақсаты осы шарадан түскен қайырымдылық шарасынан түскен қаражаттың барлығы көмекке мұқтаж мүгедек жандардың кәсіпкерлігіне қажетті жобаларын немесе қажетті қаржылық көздерін тағайындауға анықталып отыр осында. Негізі мақсат сол. Фойеде аукционда сатуға картиналар, өзге де құнды бұйымдар қойылған, сондай-ақ түрлі сомаға сертификаттар ойнатылды. Барлық түскен қаржы көмекке мұқтаж мүгедек және мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналарына кәсіпкерлік бастамаларын қолдауға бағытталады. Балдан түскен қаржы бірінші топтағы мүгедек Зағип Сергей Островскийге компьютерлік класын жетілдіруге, ерлер шаштаразын ашқан 26 жастағы екінші топтағы мүгедек Әмірше Орынбасаровтың ісін қолдауға және бірінші топтағы мүгедек Ізмұрат Сүгіртаевтың ғимараттарды жөндеу кәсібін бастауына аударылады. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.
Даму қоры бұл өңірде 94 жобаға кепілдік берген. Несиелердің жалпы сомасы 3 миллиард 600 миллион тенге. Бұл туралы бүгін қордың аймақтық филиалының директоры Берік Нұрғалиев айтты. Кәсіпкерлер несиелерін кепілдендіру жөнінен Ақтөбе, Атырау мен бірге республикада бірінші орында тұр. Айман Болатқызы толықтырады. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы елбасы тапсырмасымен 2025 жылға дейін ұзартылатын болды. Ал жыл сайын бағдарламаны жүзеге асыру үшін республика бойынша 30 миллиард теңгеден бөлініп тұрады. Даму қоры осы бағдарлама аясында сыйақының пайыздық мөлшерлемесін субсидиялау және несиелерді кепілдендірумен айналысады. Биылдыққа даму қоры Ақтөбеде 3 миллиард 600 миллион теңге тұратын 94 жобаға кепілдік берген. Ақтөбе облысында осы жылы жалпы сомасы 3 миллиард 600 миллион теңгені құрайтын 94 жобаға даму қорының кепілдемесі берілді. Субсидирование бойынша жалпы сомасы 6 миллиард 800 миллион теңгені құрайтын жобаларға 82 жобаға даму қорының субсидиялы түріндегі қолдау көрсетілді. Жалпы Ақтөбе қаласында біздер кәсіпкерлерге экономиканың басым бағыттарындағы жобаларға қолдау көрсетеміз. Оған өндіріс, ауыл шаруашылығы және тасымал қызметі және денсаулық сақтау, білім беру саласындағы қызметтер жатады. 6 миллиард 800 миллион теңге болатын 82 жобаны субсидиялау шартына қол қойылған. 2010-17 жылдар аралығында бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының тиімділігіне талдау жүргізген даму қоры бағдарламаға қатысушылар облыстық бюджетке 60 миллиард теңгеге жуық салық төлегенін анықтады. Төленген субсидия көлемі 9 миллиард теңгеге жақын, яғни мемлекеттің 1 теңге қаржысына 6 теңге салық түрінде қайтарылды. 8000-нан аса жаңа жұмыс орны ашылған. Біріншіден, кәсіпкердің банкте несие алу үшін кепілдігі жеткіліксіз болған жағдайда оларға ішінара кепілдеме береді. Екіншіден, кәсіпкерлердің банктен алатын несиесі бойынша олардың пайыздық мөлшерлемесін субсидиялайды. Үшіншіден, қаражатты даму қоры өз қаражаттарын немесе ұлттық қордан бөлінген қаражаттарды, болмаса шетелдік ұйымдардан тартылған қаражаттарды екінші деңгейлі банктерде орналастыру арқылы кәсіпкерлерге жеңілдетілген шарттармен несие беруді жүзеге асырады. Одан бөлек кәсіпкерлерге мемлекеттік бағдарламалары бойынша консультациялық қызмет көрсетеді. Былтырдан елде еңбек кәсіпкерлікті жаппай дамыту бағдарламасы қолданыста. Бизнеске жылдық 6%-мен шағын несие беру және несиелерге кепілдік беру қарастырылған. Бағдарламаға ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерде бұрыннан бизнеспен айналысатын азаматтар да қатыса алады. Бизнесті несиелендіру кезінде кепіл жеткіліксіз болған жағдайда кәсіпкер даму қорынан 85%-на дейін кепілдік ала алады. Даму қоры нұрлы жер бағдарламасымен былтырдан бері тұрғын үй құрылыс компанияларына да қаржылық қолдау көрсетіп келеді. Одан бөлек энергияны тиімді пайдалану жобаларын қолдау бағдарламасы бар. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулі. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қазақстан ОПЕК плюс мәмілесі бойынша өз міндеттемелерін толықтай орындайды. Бұл туралы энергетика министрлігі хабарлайды. Мұнай өндіруді тәулігіне 40 мың баррельге қысқартады. Әлемдік мұнай нарығындағы теңгерімді сақтау үшін ОПЕК плюс елдері 2019 жылдың 6 айында қара алтын өндірісін тәулігіне 1,2 миллион баррельге азайту туралы шешім қабылдаған болатын. Ел және шетелде өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. АКШ Сириядан әскерін шығара бастады. Пентагон халықаралық коалиция ислам мемлекеті лаңкестік тобынан барлық аумақты азат еткенін жариялады. Ретрагенттігінің хабарлауынша америкалық әскерлер 100 күннің ішінде кетіп болуы тиіс. Дональд Трамп Сирияда 2000 сарбаз қалып, елдің солтүстік шығыс бөлігін жиһазшыларынан тазартатынын мәлімдеді. Пентагон әскери компанияның жаңа кезеңі басталатынын жариялады. АКШ ислам мемлекеті тобына қарсы күреске одан әрі қолдау көрсете бермек. Екі Корея 100 шақырым темір жолға қосымша бірлескен инспекция жүргізеді. Тексерілетін шойын жол Кым Гансан шекаралас курортты тауынан солтүстік кореялық Вонсан айлағына дейін созылып жатыр. Корей түбегіндегі көлік магистралін біріктіру жобасына кіретін жолды тексеру ертең басталып 26 желтоқсанда аяқталады. Сол күні екі Кореяның темір жолдарын қосу рәсімі өтеді. Кореядағы шойын жолдарды біріктіру туралы биыл қыркүйек айында Пхеньянда өткен саммитте келісім жасалған болатын. Бүгін Союз МС-09 ғарыш кемесі жерге оралды. Ішінде Роскосмос ғарышкері Сергей Прокопьев пен НАСА мен ESA астронавтары Александр Гёрст және Сирена Аунион Ченселер бар капсула жезқазғаннан 150 шақырым қашықтыққа қонды. Сәтті қонған экипаж мүшелерінің жағдайы жақсы. Ғарышкерлер орбитада 197 тәулік болды. Халықаралық ғарыш станциясында экипаж ғылыми қолданбалы зерттеулер мен ұзақ экспедиция бағдарламасы бойынша сынақтар жасады. Олар жерде Союз МС-09 кемесінде
таңлаудың пайда болу себебін тексеріп жатқан мамандарға қажетті материалдарды жеткіз. Ресейлік ғарышкерлер Олег Кананенко мен Сергей Прокопьев 11 желтоқсан күні ашық ғарышқа шығып, саңлауды тауып, қажетті сынамаларды алған болатын. Жамбыл облысында газ өңдеу зауытында өрт шығып, екі адам зардап шекті. Бұл туралы төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі Нұрсұлтан Нұрахметов хабарлайды. Мұнайды ыстатын пешті іске қосу кезінде мұржада газ-ауа қоспасы атылып, құбырдың ішінде мұнай қалдықтары жанған. Өрт жарты сағатта сөндірілді. Екі жұмысшыны күйік шалып, ауруханаға жатқызылды. Жағдайлары қалыпты. Қазір тексеру жүріп жатыр. Қостанай облыстық онкологиялық диспансерінің бас дәрігері паралды деген күдікпен үйғамаққа алынды. Бас дәрігерге қатысты алдын ала бір топ адаммен сөз байласу арқылы ірі мөлшерде пара алу бабымен қылмыстық іс қозғалды. Күдікті 28 жыл бойы онкохирург болып қызмет етіп, былтыр диспансердің бас дәрігері болып тағайындалған. Ол енді алған параны 80 есе қылып қайтарып береді, немесе дүние мүлкі тәркіленіп 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Қазір тергеу жүріп жатыр. Қазақстанда жер кезегінде Махамбет пен Иксатай батырлар, әйгілі композитор Моцарт, Голливуд жұлдызы Курт Рассел тұр. Мұндай тізім Ақмола облысы Ақкөл аудандық әкімдігінен анықталған. Бұл дерек жария болғаннан кейін қазір тексеру жүріп жатыр. Жемқорлыққа қарсы агенттіктің хабарлауынша тексерудің нәтижесінде қылмыстық іс қозғалуы да мүмкін. Өйткені мұндай атаулардың тізімге енуі жүйеде шикілік бар екеніне дәлел. Әкімдіктер техникалық ақаулар болғанын алға тартқан. Қазір арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Үздік педагогтар мен ғалымдарға құрмет, бүгін дәстүрлі жүлде тапсыру салтанаты өтті. Қоныс спорт сарайында шағын футболдан турнир өтті, алаңда мешіт жамағаты кездесті. Телебинго лотерея билеттерін жұлдыз бар дүкендерден дәл қазір сатып алыңыз. 22 желтоқсаннан бастап әр сенбі сайын қараңыз. Ойнаңыз және ұтысқа жетіңіз. Ұтыс ойынына 2 күн қалды. Жаңа жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, Қыс қорманға келіңіз. Зейнесат мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зейнесат мейрамханасына тапсырыс берді. Біз сіздерді күтеміз. Элитная посуда ручной работы – это украшение вашего дома и всегда желанный подарок. Салон «Богема» представляет изысканные сервизы из лучшего фарфора и знаменитого богемского хрусталя от ведущих брендов Чехии и Германии. Прямые поставки, все формы оплаты, рассрочка, подарочные сертификаты. Уже в продаже новая коллекция. Оригинальное качество по самым низким ценам. «Богема» – посуда, которая создает настроение. 101-й стрелковой бригады 7. Дүкендерді қымбат па? Бізден сатып ал. Светофор дүкендерінің көтерме бөлшек желісі. Бұл өз-өзіне қызмет көрсету режимінде жұмыс істейтін дүкен қойма. Күнделікті сұраныстағы барлық тауарлардың спектрі. Ыдыс-аяқ, азық-түлік, ойыншықтар, тұрмыстық химия. 15-20%-ға дейінгі төмен бағалар. Біздің екінші дүкеннің ашылуын жіберіп алмаңыз. Тек қана 1-ші желтоқсан күні. Сіздерді бағалы сыйлықтар ұтыс ойыны күтіп тұр. Мекенжайымыз Заречный 1 ауылы, 115-ші А құрылыс. Біз сіздерді күтеміз. Светофор төмен бағалар дүкені. Время. Его начинаешь ценить, лишь когда узнаешь свой страшный диагноз. Время, которое уходит на вредные привычки и еду. Время, которое мы упускаем, игнорируя тревожные звонки. Скажите раку стоп. Найдите время хоть раз в году сходить к врачу. От 70 до 100% онкологических заболеваний излечимы на ранней стадии. Если вести здоровый образ жизни, риск заболеть снижается на треть.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бүгін үздік білім беру мекемелері мен педагог қалымдар арнайы жүлдемен марапатталды. Қалқаралық педагогика және инновациялық технологиялар ғылым академиясы мен қалқаралық педагогикалық шығармашылық пен ғылымның дамуын қолдау қоры ұйымдастырған республикалық марапаттау кеші биыл екінші рет ұйымдастырылды. Салтанатты шарада педагог, ғалымдар мен қатар мемлекеттік мекемелер бақ өкілдері де құрметке ие болды. Премия 2018 салтанатты марапаттау шарасында 30-ға жуық мекеме мен 70-ден астам жеке тұлғаға куәліктер мен төсбелгілер табысталды. Марапатқа ие болғандар жыл бойы еліміздің білім беру саласы мен ғылымға үлес қосқандар. Сонымен қатар халықаралық педагогика және инновациялық технология ғылым академиясымен тығыз байланыста болып, үздіксіз жұмыс жасағандар. Бұл марапаттау кешіне 30-дан жуық мекеме қатысып жатыр. Бұл мекемелер халықаралық педагогика және инновациялық ғылым академиясынан белсенді қатысушылары, яғни белсенді бірігіп 2016 жылдан бастап жұмыс жасап жатқан мекемелер жиналып тұрған. Бұл балабақшалар, бұл мектептер, сонымен қатар колледж және университеттер. Үздік жалпы білім беру мекемесі 2018 марапатына Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласындағы оқушылар шығармашылық үйі ие болды. 5000-нан астам өнерпазды өнер биігіне шығарған орталық бүгінде үздіктердің қатарында. Мекемесін алға сүйреген талапты басшы да құрметке ие болды. Бүгінгі кеште Жаңаөзен оқушылар шығармашылық үйінің директоры Асқар Молдабековтің кеудесіне төсбелгі тағылды. Біздің мекемемізде 90-ға жуық үйірме жұмыс жасайды. Оның ішінде спорттық үйірмелері, ән, би, қол өнер үйірмелері. Осы үйірмелердің жетістігі республика деңгейінде өткен бірнеше ән байқауларының жүлдегерлері, спорттан республика халықаралық спорт шеберлері біздердің шәкірттеріміз иеленіп жатыр. Мына қазақ өзіміз ұлттық домбыра ән, би, күйден республика деңгейінде бас жүлдені иеленіп. Аудан ұстаздарының да бүгін ерен еңбегі бағаланды. Мұғалжар ауданының жаңа жол орта мектебі үздік жалпы білім беру мекемесі 2018 номинациясында озып шықты. 250 оқушыны білім нәрімен сусындатып отырған мектепке куәлік, ал мектеп директоры Мейрамбек Бокашевқа үздік жетекші төсбелгісі табысталды. Осы жылғы ұлттық бірыңғай тест нәтижесінде жаңа жол орта мектебі аудан бойынша бірінші орынды иеленген. Жаңа жол жалпы білім беретін орта мектебі 2017-2018 көрсеткіші бойынша ұлттық бірыңғай тестте аудан бойынша бірінші орынға шықты. Сонымен қатар аудандық кезеңде олимпиаданың оқушыларының кешегіде ғана өткен сол бойынша үшінші орынға жетті. Сонымен қатар облыс әкімі Бердібек Машбекұлы бастаған туған жерге тағзым акциясы аясында біздің мектебіміз өте жақсы жұмыс жасап жатыр. Бір жылдың өзінде 4 миллионға жуық біздерде туған жерге тағзым акциясы аясында көмек беріліп, мектебімізге, балаларымызға қолданысқа енгізіліп отыр қазіргі кезеңде. Бұл салтанатты марапаттау кешінде өзге де мемлекеттік мекемелермен бірге Рика телекомпаниясы да алғыс хатпен марапатталды. Гүлнара Жолжанова, Сергей Калашников, Тәулік. Болашақ ұрпаққа мәдени мұраны сақтау тәуелсіздік күні қарсаңында облыстағы өнерлі балалардың арасында осындай атаумен байқау өтті. Бүгін жеңімпаздар марапатталды. Екінші жыл қатарына облыстық деңгейде ұйымдастырылып келеді. Байқауға облыстардан жалпы 155 жұмыстан 155 қатысушыдан 160 жұмыстар ұсынылды. Оның номинациялары бейнелеу өнері, қолданбалы өнер номинациялары болып келеді. Және жас ерекшелер 11 жастан 16-17 жасқа дейін. Негізінен барлық жұмыстар аудан бойынша қатысты. Осы бүгін міне 20-шы желтоқсан тәуелсіздік күні қарсаңында міне біздің балаларды марапаттау ұсынып жатыр. Байқау 20-шы қараша мен 3-ші желтоқсан аралығында өтті. Балалар сурет салып қолданбалы өнер туындыларын қазылар алқасына ұсынған. Мамандар 160 жұмыстың ішінен үздіктерін анықтады. Байқауға 11 мен 16 жас аралығындағы жас қылғалам шеберлері қатысқан. Бұл өнер бәсекесі биыл екінші мәрте өткізілді. Жеңімпаздар дипломдар және сыйлықтармен марапатталды. Үздіктер қатарында Ақтөбе мен Алға, Темір, Шалқар аудандарының балалары бар. Байқауды қалалық көркемсурет лицеймен облыстық білім басқармасы бірігіп ұйымдастырған. Қалалық оқушылар сарайындағы Інжу би студиясы Астанадан жүлдемен оралды. Ұжым екі байқауға қатысып, екеуінде де үздік үштікке енген. Бала шабыты байқауында кішкентай бишілер орындаған мереке биі хореография номинациясында 3-ші орынды жеңіп алды.
Біздің ұжымымыздың құрылғанына тек қана үш ай ғана болды. Сол үш айдың ішінде біздер деген тек қана Ақтөбе облысында болған конкурстарға қатысып қана қоймай, халықаралық конкурстарға да қатыстық. Оның біреуі бала шабыты деп аталынады. Бала шабытында біз үшінші орын алдық. Екінші конкурсымыз New Stars KZ деп аталынады. Одан бірінші орын алдық. Біздің балдарымыз сол конкурсқа барғаннан өте шабыттанып келді, стимул болды. Және де арғарата осындай үлкен конкурстарға қатысамыз деген үміттеміз. Ата-аналарыма, балдарыма көп-көп рахмет айтамын. Астанада өткен New Stars KZ сайысының бірінші жүлдесі балғын бишілердің еншісінде. 7 мен 9 жас аралығындағы 17 қыз ұлттық би билеп, көрермен мен қазылардың ыстық ықыласына бөленді. 3 ай бұрын ғана құрылған жас ұжымның бұл алғашқы нәтижелері емес. Жақында ғана кішкентай бишілер Орал қаласында өткен республикалық деңгейдегі ақжелең байқауында да бірінші орынды иеленді. Бүгін қоныс спорт кешенінде мешіт жамағаттар арасында шағын футболдан жарыс өтті. Спорттық додаға 8 команда қатысты, 3-ші қалалық, қалғандары Құрымтау, Мұғалжар, Байғанин, Темір, Алға аудандарынан келген командалар. Бүгін өңір мешіттерінің жамағаттар арасында футболдан турнир өтті. Оған 8 команда қатысты. Шараның басты мақсаты бұқаралық халықты дене шынықтыру және спортпен шұғылдануға тарту, салауатты өмір салтын насихаттап, бұқаралық спортты дамыту. Жыл сайын өткізілетін жарысты биыл Аңсар ақпараттық талдау орталығы ұйымдастырды. Дін жолында жүрген қауым жұртшылықты салауатты өмір салтын ұстануға шақырды. Бұл жолға жергілікті Қазақстан мұсылмандық діни басқармасы мен және Жарық ақпараттық кеңес беру орталығының бірлесе отырып, облыстық деңгейде 8 команда шағын футболда жарыс ұйымдастырып жатырмыз. Мешітке келуші жамағаттар өзінің араларында осындай жарыстар ұйымдастырады. Ойын нәтижесінде бірінші, екінші және үшінші орын иегерлеріне кубоктар табысталды. Гол соғып, ойында белсенділік танытқан үздіктерге діни картиналар тарту етілді. Қалалық Әл-Латиф мешітінің имамдары жарысқа келген аудандық мешіт жамағаттарына қонағасы дайындаған. Дастархан басында тәжірибелі теологтар уағыз насихаттар айтты. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Тәулік. Ваши очки как способ увидеть мир. Ваши очки как выражение себя. Ваши очки как часть вашего образа. Эксперт оптика. Взгляните на жизнь по-новому. 11 микрорайон. Телефон 23-28-39. Диван, диванлық салоны Мияс мебельден қонақ және жатын бөлмелеріне арналған жиһаздар ұсынады. Мінсіз сапа мен итальяндық сән. Дайындау кезінде бағалы ағаш түрлері мен массивтері пайдаланылады. Сонымен қатар ыңғайлы, классикалық жұмсақ жиһаз. Ресей мен Белоруссияның нағыз ағаш фабрикаларынан үстел мен орындықтардың ассортименті, түрлі сән үлгілері, көз тартарлық түстері мен 20%-ға дейінгі жеңілдік көптеген сатып алушыларды қуантары анық. Диван, диванлық салоны Султан Сауда үйінде. Баджа Муга премиум класса. Киім қанша тұрады? 500 теңге. Ал балалар киімі? 500 теңге. Халық прайс дүкенінде барлық киім 500 теңгеден. Келіңіздер, Шернияз көшесі 60. Ал одан да арзанырақ болады ма? Әрине, екінші халық прайс дүкенінде барлығы 350 теңгеден. Киім, шаруашылық тауарлар, тұрмыстық химия, ыдыс-аяқ және тағы басқалар. Уалихан көшесі 10Б. Астана сауда үйіне қарама қарсы. Бізбен бірге үнемдеңіз. Халық прайс дүкені. Зердаем Бервара. Халых прайс. Из тысячи шикарных и теплых шуб ты точно найдешь ту, о которой всегда мечтала. На ярмарке шуб «Эталон меха» тебя ждут новогодние подарки, а также скидка на любую норковую шубку 100 тысяч тенге. Наш адрес кинотеатр «Локомотив». Мандаган сәндіде жылы тондаршынен. Нағыз армандағаныңда «Эталон меха» үлбір тонда жәрменкесінен табасын. Сені жаңа жылдық сыйлықтар сондаяқ кез келген құндыз тонға 100 000 тенгелік жеңілдік күтіп тұр. Біздің мекен жайымыз «Локомотив» кинотеатр. Тра.